Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыздар? Жақсы, жақсы, құдайға шүкір. Мынаны қанша алып қаласың, інім? Сатып отырсыз ба? Иә. 600-ге алып қалайын. Жарайды, бере сал. Қазір. Мына жерде 600 мың теңге бар. iPhone 16 алайын деп жатсыз ба, әке? Інім, сенен 100 мың теңге қарызым бар еді, иә? Иә. Мынаны соны алып қал. Бәке, телефоныңызды сатпасаңыз да күте тұратын едім ғой, кейін мүмкіндігіңіз болса беретін едіңіз. Сүндет, ораза айы жақындап келе жатыр. Оразаны мықты күшпен ет жеп күтіп алмасаң, ертең қиналып қалуыңыз мүмкін. Қарызы бар адамның ет жеуге ақысы жоқ. Аман бол, інім. Жақсы, бәке. Жақсы. Біздің қанша қарызымыз бар? Біз қалай ет жейміз енді?